Облыста көмір тапшылығы болмайды, деді солтүстік Қазақстан облысы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және энергетика басқармасы басшысының орынбасары Айдархан Мусин. Сондықтан халықты жылыту маусымында дүрбелең туғызбай көмірді қазірден сатып алуға шақырды. Өңірімізде көмір саудаланатын 34 темір жол тұйығы бар. Қазіргі таңда оларға 45 мың тонна қара отын жеткізілді. Жалпы тұрғындарға қыстан шығу үшін 393 мың тонна көмір қажет. Алайда азаматтар асығар емес, олар әзірге 98 мың тоннасын ғана сатып алған. Айта кететін жайт, көмірдің бағасы былтырдан бері қымбаттамаған. Маркасы және орналасу қашықтығына қарай 8700 теңге мен 17500 теңге аралығында. Жалпы ең қажетті көмір ол Шұбаркөл және Қаражыра көмірлері. Олардың бағасы Шұбаркөлдің бағасы 14 мың мен 16 мың тоннаның арасында құрайды. Қаражыраныкіде сол баға сатылуының шарықтау шегі 42 желтоқсан айларына келеді. Сондықтан да халықты бұл уақытқа жеткізбей көмірді қазіргі жазғы айларда дайындауға кеңес береміз.